Қазір еліміздің барлық өңірінде мектепке жол акциясы жалғасуда. Аталған республикалық акцияға Тараз қаласындағы орталық базар әкімшілігі де үн қосты. Тараз қаласындағы нөмірі 33-ші орта мектептің 10 оқушысына қайырымдылық жасаған орталық базар әкімшілігі балаларға жеке-жеке мектеп формаларын, спорттық киімдер мен қосымша құрылғылар табыстады. Аталған акция аясында былтыр өңірімізде 27 мың балаға көмек көрсетілсе, биыл 30 мыңға жуық мектеп жасындағы оқушыға демеушілер тарапынан осындай жағдай жасалмақшы. Тараз қалалық білім бөлімі орталық базар әкімшілігі бірлескен іс-шарада балаларға тек киім-кешек тапсырып қана қоймай, облыс өнерпаздарының орындауында ән мен жырдан шашу шашылды. Барлық балаларға біріншіден мектепке формалар, мектеп құралдары, және де спорттық киімдер, басқа да мектепке керек жарақтармен қамтамасыз етуге тырыстық. Сапасы өзіміздің қазақстандық өнімдер